Ауыл әкімдерінің тұңғыш сайлауы елімізде 25 шілде күні өтеді деп белгіленген. Саяси науқанда Семей өңірінің 4 ауылдық округінің басшылары сайланды. Олардың өкілеттік мерзімі аяқталған Айнабұлақ, Алғабас, Достық және Жиенәлі ауылдық округтерінің әкімдері. Қазіргі уақытта үміткерлердің өтініштері қабылданып, сайлау науқанына дайындық жұмыстары жүргізілуде. Елімізде ауыл әкімдерін сайлау тәжірибесі бұрыннан бар. Мұндай саяси науқан 2013 жылы басталған. Тек бұған дейін ауыл әкімдері жанама дауыс беру арқылы жергілікті мәслихат депутаттарының шешімімен сайланып келсе, енді елді мекен басшысын тұрғындар тікелей дауыс беру арқылы анықтайды. Сайлау негізінде еліміздің президентінің халыққа жолдауында айтылған болатын, соны қазір іске асу жүріп жатыр. Оған сай қазір 5 заңға өзгерістер енгізілді. Қазір біз аумақты сайлау комиссиясының құзыретіне жаңғы осы округтерді ұйымдастыру, содан кейін сайлау күнін тағайындау басталған болады. Бүгінде ауыл әкімдерінің сайлауына өңірімізден 12 адам өтініш білдірген, оның 4-і партиялардың атынан болса, қалғаны өзін өзі ұсынғандар. Айта кету керек, саяси ұйымдар арасынан сайлауға Нұр Отан және Ауыл халықтық демократиялық патриоттық партиясы өз үміткерлерін ұсынды. Қазір осы ұсынылған үміткерлерді біз сәйкестікке тексеріп жатырмыз. Ол енді оны мемлекет органдары жасайды. Негізінде жалпы сайлауда депутаттар сайлағанда 3 қана мемлекеттік мекеме қатысатын болатын болса, қазір оның саны ұлғайтылды. Әсіресе себебі ауыл әкімі ол мемлекеттік қызметкер болып есептеледі. Кандидаттарды тіркеу 14 шілде күні аяқталады. Келесі күні үгіт насихат шаралары басталады. Естеріңізге салайық, ауыл әкімдерінің сайлауы 25 шілде күні өтеді деп белгіленген. Саяси науқанда Семей өңірінің 4 ауылдық округінің басшылары сайланады. Олар өкілеттілік мерзімі аяқталған Айнабұлақ, Алғабас, Достық және Жиенәлі ауылдық округтерінің әкімдері. Бердібек Қарымбай, Мақпал Маратқызы, Елжан Мағзумов, Семей телеарнасы.